Сәлеметсіңдер ме, балалар! Бүгінгі біздің тақырып: «Менің қиялымдағы мектеп», школа моей мечты. Бүгінгі сабақта өз қиялыңды ауызша және жазбаша жеткізе аласың. Сегодня ты научишься говорить и записывать свои мечты. Жаңа сөздер: ақпарат, синоним мәлімет, в переводе информация; қажет, синоним керек, нужно, надо. Жаттығайық. 54-бет, бірінші тапсырма. Балалар, сөйлемдерді салыстыр, сравни предложение, мәндес сөздерді қолданып, өз мысалыңды айт. Употреби синонимичные слова, составь свое предложение. Енді, балалар, қажет: мектепке смарт тақта болу қажет. В школе необходимо, то есть должна быть смарт доска. Керек: мектепте смарт тақта болу керек. В школе должна быть смарт-доска. Мектепке ең озық үлгідегі компьютерлер болуы қажет. В школе необходимы, должны быть, қажет, должны быть, необходимы компьютеры, передовые компьютеры. Мектепте ең озық үлгідегі компьютерлер болу керек. Должны быть в школе передовые компьютеры. Әр сыныпта 15-20 оқушы отыруы қажет. В каждом классе должны сидеть 10-15 учеников. Әр сыныпта 15-20 оқушы отыруы керек. Нужно, чтобы сидели 15-20 учеников. Надо, чтобы сидели. Мектептің жанында саябақ болуы қажет. Рядом со школой необходимо, должна быть саябақ, парк должен быть. Мектептің жанында саябақ болу керек. Рядом со школой должна быть должен быть, присутствовать парк. Ребята, посмотрите, слово «қажет» и слово «керек» – это мәндес сөздер, синонимичные слова. Употребляется практически одинаково, но имеет в любом случае свой оттенок. Қажет – необходимо, керек – нужно. Да? Запомните, естеріңе сақтаңдар. Жаңа заманның мектебі қандай болу керек? Болу керек, должен быть. Менің ойымша, ребята, в данном случае, когда мы отвечаем на такой вопрос, мы употребляем выражение «менің ойымша», по моему мнению. Жақсы. Тілеужан мен оның досы Сержан. Қанеки, Тілеужан не дейді? Менің ойымша, жаңа заман мектебінің ғимараты өте әдемі болу керек. По моему мнению, школа будущего должна быть очень красивой. Ғимараты – здание. Здание школы должно быть очень красивой. Ал менің ойымша, жаңа заман мектебінде ең озық техника болуы қажет. По моему мнению, в новой школе нужны обязательно техника нового поколения или передовая техника. Ребята, озық – передовая. Ал по вашему мнению, сендердің ойларыңша, жаңа заманның мектебі қандай болу керек? Ребята, Отвечаем на этот вопрос, начиная с выражения «менің ойымша», по моему мнению. Посмотрите, как образованы предложения, и составьте свое мнение. Жақсы, балалар, келесі. Жоспар. План. Ғимарат – здание, сыныбы – класс, оқу құралы – учебные принадлежности, пәндері – предметы. Когда вы будете свое мнение писать или говорить, вы должны придерживаться мына жоспар, этого плана. Сначала мы говорим о здании, ғимарат туралы, потом сынып туралы, одан кейін оқу құралдары туралы, одан кейін пәндері туралы. Для этого мы используем тілдік құрылымдар. Что такое тілдік құрылымдар? Это языковая закономерность. Қажет, керек. Мы уже с этим знакомы. Болғанын қалаймын. Желаю, чтобы было. Әйнектен жасалу керек. Должны быть сделаны из стекла. Әйнек – стекло. Көргім келеді. Хочу видеть. Желательное наклонение. Ребята, мы такое с вами уже прошли. Білгім келеді. Хочу знать. То есть в вашей работе должны присутствовать эти тілдік құрылымдар, и у вас он должен быть обязательно по плану. Жоспар – план. Давайте посмотрим, как это уже сделали. Оқиық. Давайте прочитаем. 55-бет, үшінші тапсырма. Мен болашақта мектебімнің өзгергенін қалаймын. Ребята, қалаймын – желаю. Я желаю, чтобы в будущем моя школа изменилась. Өзгеру – меняться. Мысалы, например, мектептің ғимараты әйнектен болуы керек. Здание школы должна быть сделано из стекла, әйнектен. Әсіресе сыныптардың іші жарық болу үшін мектептің төбесі әйнектен жасалуы қажет. Әсіресе, особенно, чтобы внутри классы были, было светло внутри классов. Мектептің төбесі, крыша школы должна быть сделана из стекла. Сондай-ақ, такие, а также мектептің ішінде озық техника болғанын қалаймын. Это предложение нам уже знакомо. Я желаю, чтобы в школе была передовая технология, передовая техника. Менің ойымша, по моему мнению, сыныпта 10-15 оқушы болуы керек. В классе должны присутствовать 10-15 учащихся. Пәндерді таңдап оқығым келеді. Хочу учиться по выбору предметов. Балалар, мәтінді бір рет оқып шығыңдар. Прочитайте еще раз. Посмотрите внимательно, по плану ли написан этот небольшой текст. Присутствуют ли все здесь языковые конструкции, которые мы с вами проходили. И давайте проверим. Сұрақтар. Мектеп ғимараты туралы мәлімет бар ма? Мәлімет – информация. Есть ли информация о здании? Балалар. Иә, бар. Мектептің сыныптары туралы ақпарат бар ма? Сыныптар туралы? Бар. Оқушы оқу құралдары туралы жазған ба? Ученик написал о оқу құралдары, учебных принадлежностях? Иә, он написал о озық техника, о передовой технологии. Мектепте оқылатын пәндер туралы ақпарат бар ма? Пәндер – предметы. Есть ли информация о предметах, обучаемых в школе? Иә, бар. Пәндерді таңдап оқығым келеді. Хочу по выбору учить предметы. Оқушы қажет және керек сөздерін қолданған ба? Ученик воспользовался словами қажет и керек? Иә, оқушы қажет және керек сөздерін қолданған. Он использовал. Яғни, значит, мәтін дұрыс жазылған, барлық талаптарға сай. Барлық талаптарға сай, значит, подходит всем требованиям. Талап – требование. Жақсы, балалар, енді мынандай тапсырма жазайық. 56-бет, алтыншы тапсырма. «Менің қиялымдағы мектеп». Жаз, письменная работа, да? Мына суреттерге, балам, қара. Бұл болашақтағы мектеп. Бірінші тапсырма: мәтін құрап жаз. Составь письменно небольшой текст. Екінші тапсырма: суреттерді қолдан. Используй одну из данных картин. Үшінші: тілдік құрылымдарды пайдалан. Используй языковые конструкции. Міне, мынау тілдік құрылымдар: қажет, керек, болғанын қалаймын – желаю, чтоб было, әйнектен жасалу керек – должны быть сделаны из стекла, көргім келеді – хочу видеть, білгім келеді – хочу знать. Балалар, бұл үй тапсырмасы. Это ваше домашнее задание. Просмотрите урок еще раз, проанализируйте и выполните домашнее задание. Тапсырма түсінікті болса, если задание понятны, сау болыңдар, балалар.